Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жаңадан қызметіне кіріскен бірқатар елдің елшісінен сенім грамоталарын қабылдады. Олар Иран, Армения, Литва, Қырғызстан және Ауғанстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшілері. Дипломатиялық миссия өкілдері халқымызды алдағы тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, өзара қарым-қатынасты нығайтуға күш салатындықтарын жеткізді. Президент елшілерге табыс тілеп, Қазақстанның кез келген мемлекетпен ынтымақтастықты тереңдетуге дайын екендігін білдірді. Баршаңызды Қазақстандағы дипломатиялық қызметтеріңіздің басталуымен құттықтаймын. Бүгінгі рәсімнің еліміздің басты мерекесі тәуелсіздігіміздің қарсаңында өтуінің символдық мәні бар. Біз егемендік алғаннан бері 27 жыл ішінде экономикасы қарқынды өсіп келе жатқан заманауи мемлекетке айналдық. Әлемнің 30 елінің қатарына қосылу мақсатымен ауқымды бағдарлама мен реформаларды жүзеге асырып келетінімізді білетін шығарсыз деп ойлаймын. Құрметті елші мырзалар, бүгінгі таңда әлемнің түкпір-түкпірінде жанжал ошақтары көбейіп, санкциялық текетірес пен сауда соғысы өршіп жатқанын көріп отырмыз. Өзара сенім болмаса, дағдарысқа қарсы кез келген іс-қимылдың оң нәтижесі болмайтыны белгілі. Баршаңызға мықты денсаулық, толағай табыс тілеймін. Қазақстандағы күндеріңіз, әр күндеріңіз сәтті болсын. Қазақстан мен Қырғызстанның өзара сауда-саттығы 1 миллиард долларға жеткен, ал Литва мен 2 миллиард доллардан асты. Иран, Ауғанстан және Армениямен арадағы алыс-беріс те артып келеді. Елшілер осы уақыттағы жұмысты әлі де молайтуға мүдделіміз деді. Богатый и передовой опыт Казахстана. Қазақстанның шетелден инвестиция тарту тәжірибесін үйренгіміз келеді. Астана хабын құру жолы, экономиканы цифрландыру және арнайы кластер қалыптастыру ісі бізді ерекше қызықтырады. Бұған қоса Қытай мен Еуропа арасындағы көліктік логистика да бар. Мұның барлығын жан-жақты зерделеп, білген түйгенімізді Қырғызстанның дамуына жұмсасақ деген ойдамыз. В частности, в таких актуальных областях, как цифровизация. Қазақстан мен цифрландыру, баламалы қуат көздерін өндіру, энергия үнемдеу және тұрғын үй инновациялар саласында бірлесіп жұмыс істеуді жоспарлап отырмыз. Қазір арадағы тауар айналымын ақшаға шақсақ, 2 миллиард долларға жуықтап қалды. За последний год мы отметили рост экономического товарооборота 68%. Өткен жылы Қазақстан мен Армения арасындағы тауар айналымы 68%-ке өсті. Бұл үрдіс одан әрі де жалғаса береді деп сенеміз. Біз алдағы уақытта мемлекеттік органдар мен өңірлер арасындағы ынтымақтастықты дамытқымыз келеді.